жыл мезгіліне сәйкес көлігінің шиналарын ауыстырмаған жүргізушілерге 5 айлық есептік көрсеткіш яғни он жеті мың екі салынады ал егер талап екінші рет бұзылса айыппұл мөлшері 69 тоғыз дейін ұлғаяды мәселен бұған дейін алматы әкімдігі 31 бірінші қазаннан бірінші қарашаға ауған түні жолдарда мұз қатуы мүмкін деп ескерткен еді астана әкімдігі бір апта ішінде қар жаууы ықтимал деп мәлімет таратқан болатын ал мамандар мегаполистердің бөлек өзге өңірлердегі автокөлік иелері де қысқы маусымға уақытылы дайындалуға тиіс деп отыр Үйткені қауіпсіздік шараларын сақтаудың маңызы зор сондықтан қар түскенін күтпей ақ жазғы шиналарды қысқыға малмастыруға кеңес береді болмаса қомақтайып бұлар қалайды. әрі төтенше жағдай туғызу қаупі жоғарылап жол көлік оқиғаларына себеп болуы да мүмкін